мен бала жобасы талантты, талапты балалар мен жасөспірімдерді елге тантуды назардан тыс қалдырған емес. Өнерлінің қол алтын, өлеңшінің сөз алтын дегенде, бүгін біз студиямызға ақындық өнермен таныла бастаған жас талант Ақтолқын Асхат қызын сонау Сәтбаев қаласынан арнайы шақырдық. Хош келдіңіздер! Мінекей біздің Ақтолқынымыз өзінің әжесі мен, ақ қыз әжемізбен келген екен. Ал шаршап қалған жоқсыз ба? Алыс жолдан келдіңіз. Қызығын көрейін деп қалай жеттіңіз? Шаршаған ба? Шаршаған деп. Шаршаған жоқсыз. Сіздің алдыңызға келіп, түздесіп өзімнің мына баламның өшігі өлең айтып, мынадай неге түскенін көрейін деп келгенде жан болса барып беттесейін деп келдім қарағым. Қай жасынан білдіңіз балаңыздың осы сөз өнеріне, ақындық өнерге қабілетінің бар екенін? Бірінші класс дейін, ол 5-6 жаста ол ондай білінбейді ғой енді. Бірінші, екінші, үшінші класс оқығаннан бастап уже бұл баланың осы өлеңі айтып, мектеп жай өлең айтып. Ән айтып, иә? Өлең сабақ деген болады ғой қазақта, баяғы айтатын өлең. Сондай бұл өлең айтып, кішкене ол Ақтолқын жақсы айтады, жақсы айтады. Яғни әншілігімен көзге түсті, иә? Мынау марапаттар тым көп, тіпті менің өзімде осыншама марапат жоқ екен деп таң қалып, қызығып қарап отырмын. Ал Ақтолқын, айналайын, қош келдің біздің ана мен баласы бағдарламасына. Ал енді ақындық өнер қандай ол? Екінің біріне дарымайтын бір керемет қасиет. Алғаш қандай, кімге арнап өлең шығардың? Қай жасыңда алғаш шыққан өлең? Қай жасың деді? 11 жасымнан баса жазып жүрдім, бірақ ол кезде білінбейді ғой, кішкентайымыз, баламыз, әуесқой шығар деп жүре бердім. Содан 12 жасымнан бастап сыныптас достарым айтты, Сәтбаев қаласында ақындық өнер орталығы бар, Келіктер сарайында деп. Иә. Жақсы, онда барып көрейін деп сол сонда барсам, ақ жүзді мейірімді Тойлыбаева Ардақ деген кісі отыр екен. Жас қыз бала, сол кісіге барып, қазір міне өлеңдерім біраз жетістікке жетіп қалды. 20-ға жуық өлеңдерім бар міне қазір. 20-ға жуық. Аха. Өлеңдеріңнің ішіндегі ең өзіңе ыстығы, ерекше ұнайтыны қайсы? Қасым Аманжоловқа арнауым. Қанке, онда сұрайықшы, әдемі жырға кезек берейік. Ақтолқынның неше жасында шығардың Қасым Аманжоловқа арнауыңды? Осы жылы шықты. Осы жылы, иә, жақсы. Қасым жалын жырлардың жыры болған, өлмейтін өлеңіне сыры қонған, ойы аспан сарайдай сезімменен жырының болашаққа нұры толған. Сол Қасым болғанменен жұмған көзін жырынан жүрекке тұнған сезім. Өз өлгенмен өлеңмен сөз өлмейді, өшпестей ғып қалдырған соң құрған сөзін. Қасым күшті мықты білегінде, ал рухы елге арналған тілегінде, жүрек жарды сөздері сыры сыбыры, миллиардтар жұдырық жүрегінде. Жан өлді, қан суалды өмір заңы, мәңгілік тұралады кімнің жаны. Болған соң өлмейтіндей жырдың жаны, тарихта мәңгі өлмейтін Қасым аты. Болған соң қасіретке қайғыға жасымаған, мен үшін асыл адам Қасым ағам. Қасымды жалын десе қазақ бүгін, мен ұшқын сол жалыннан шашыраған. Әй, бәрі келді. Тамаша. Сондай ақ осы өзіңнің өмір сүріп жатқан сол Сәтбаев қаласының әкіміне өлең арнаған екенсің, және оны өзіне оқып берген екенсің. Сол кезде қалай қабылдады? Өте жақсы қабылдады, көңілді болды. Иә, не деп айтты? Қуаныштан не дерін білмей, рахмет ботам, неге әуре болдым деп сөйтіп қуанып қарсы алып, қуанып шығарып салды. Енді біздің бағдарламамыздың аты да ана мен бала. Сондықтан сенің жыр қоржының да анаға арналған, әкеге арналған бар шығар енді өлең? Бар, анаға арнауым бар, әкеге сұрақ. Көбінесе мысалға әкелер... Неге әкеге сұрақ? Әкеге сұрақ дегенім ол былай. Мысалға қазір кейбір әкелер балаларын ойламайды, керек емес қылып тастап кетеді. Тастап кетеді. Қанды сол өлеңге қолқа салғымыз келіп тұр. Оқи қойшы. Біздің бағдарламамызды сол сияқты көп деген әкелер тыңдап отыр мінекей. Ақтолқын. Назарыңды әке маған бұрмақпын, менен басқа саған болды қымбат кім. Осы сұрақ маза бермей қойды ғой, жазылмайтын отындай тырнақтың. Қалдырдың да жалғыз неге анамды, тастап кеттің құрсақтағы балаңды. Жауабыңды берсеңші енді іркілме, сөзбен танып қоям бәркім жарамды. Айтша кетай, болғылықтың себебін шалған емес ақиқатқа сенемін. Мен білмейтін бір жағдайлар болды ма, мүмкін саған болмадым ба керегім.
Жауап бергін қарап тұрма тосылып, бір шешімді табамыз ғой қосылып. Жауап іздеп, келдім әке алдыңа, жауап алмай кетпеспін мен осынықты. Ой, керемет. Толқын, яғни енді, я, тибірентіп адамды, сен тибірентіп жібердің. Енді, я, сен өзің әкең бар ма енді бұл сұрақты? Я, бар. Әкен бар. Әкен бар. Кездесіп тұрасың ба? Yeah, кездесе. Бұл өзіңнің әкенге арналған өлен ғой, біздің түсінгеніміз бойынша. Yeah. Бірақ олай емес, менің әкем бар, Құдайға шүкір. Сәтбаев қаласына Шақтыда сен. Ал анаңа қандай ән арнадың? Өлең. Анама және осы ана мен бала бағдарламасына арналған өлең бұл. Баланың анаға деген махаббаты деп айтсақ та болады. Және де, бұны мен осы сізге де тастап кеткім келеді осыны. Болайын деп тұр біздің ақ толқынымыз Құдай қаласа. Анаға арнау. Нұрын шашқан, жұлдызымсың жананам, махаббатын баласына арнаған, қуат алып бұл өмірде өзіңнен өзің салған, сара жолды жалғағам, қымбат жансың, мен үшін ең асылсын, Аллам сенен жамандықты қашырсын, сен жанымда болған кезде әрдайым, жылы сөзің шуақ болып шашылсын, шаттығымсың, жанашырым жананам, мен өзіңді періштеге балағам, ешқашанда қартаймашы анашым, мақсатыңа жете берші қалаған. Өзің соң ғой, өмірімнің тірегі, аман жүрші сол ғой маған керегі. Ұзақ жаспен бақытты өмір тілейді сәбиіңнің жұдырықтай жүрегі. Ой, бәрекелді енді мен. Тұрып-тұрып өзіңнің қолынан осыны әдемілеп, алайын айналайын. Рахмет, рахмет. Тамаша. Иә, біздің ана мен баланың ашылғанына да көп бола қойған жоқ. Мінекей, осындай тамаша сыйлықтар біз үшін өте құнды. Рахмет, біздің төрімізде, бағдарламаның төрінде бұл тұрады, естелік болып қалады. Ал, апасы, не күтесіз жиеніңізден? Енді осы баланың бақыты, амандығы, дені саулығы. Кішкентайынан өзімді тәрбиеледім, өзім асырап бақтым. Оқу, мінекей, бірінші класстан бастап оқыды. Қазір мына мектепке де, директорге де, әкімге де бәріне қадырлы, өзі тәртіпті де үлгілді атақты. Осы бала өзім 6 жасынан бастап өзім партияда өзім бақтым. Сабақ қалай, апа? 5 жолдың бәрі. Оны мынандай жазған адам мынандай нашар оқиды. Нашар оқиды. Оқушымет дейсіз ғой. Тек қана осы баламның осы сіздің алдыңызға келіп, мынандай несін көрсетіп, мәртебе болсын деп. Әй, бәрекелді. Өзім жай қусылды мерікпіз мен. Тамаша, осылай ғана балаңыздың жетістігін. Өзімнің қарара қатым ғой, көріп жүрген бір. Сонда да болса, сол өз бетпе бет баламның қасы. Менің қасы, анасы асырайды асырады ғой, менің өзім тәрбиемде болған балаға әлі көрсетейін деп алып келдім. Әрине, сіздің амандығыңыз қарайып қасында жүруіңіздің өзі үлкен қолдау түсінген адамға. Ақбатаңыз, тілегіңіз қандай тамаша. Үмітіңіз ақтала берсін. Ал енді ақтолқын, арманыңыз, сонымен әже айтты, әншіліктен басталған деді. Қазір ақындыққа көбірек басымдылық салып жүрген сияқтысың. Сонымен кім болғы келеді? Негізі мен кішкентай 6 жасымнан бастап ән айтатындығым. Содан міне қазір әншілік жолына да түскім келеді. Яғни өнерде жүргің келеді ғой, иә? Дәлірек айтсақ, әнші болғым келеді. Өзіңнің шырқайтын әндеріңнің сөзін өзің жазғың келеді ғой. Әрине. Ақтолқынның арманының орындалуына біз де атсалысайық деген ниетпен әдемілеп жырларын тыңдадық. Енді әуелетіп салған әніне кезек берейік.